Устное народное творчество казахов. Казахские народные сказки. Если глагол находится в утвердительной начальной форме, то на конце слова всегда пишется суффикс «у». Например, Қайталау. Утвердительная повелительная форма образуется простым отсечением данного суффикса «у». Например, Қайтала. Начальная отрицательная форма глагола образуется путем присоединения к начальной утвердительной форме таких суффиксов отрицания, как ма, ме, ба, бе, па, пе. Например, Қайталамау. Повелительная отрицательная форма образуется простым отсечением суффикса «у». Например, Қайталама. Білу, біл, білмеу. Ойлау, ойла, ойламау, ойлама. Сату, сат, сатпау, сатпа. Сатып алу, сатып ал, сатып алмау, сатып алма. Жазу, жаз, жазбау, жазба. Төлеу, төле, төлемеу, төлеме. Санау, сана, санамау, санама. Іздеу, ізде, іздемеу, іздеме. Табу, тап, таппау. Таңдау, таңда, таңдамау, таңдама. Жауап беру, жауап бер, жауап бермеу, жауап берме. Бастау, баста, бастамау, бастама. Сөйлесу, сөйлес, сөйлеспеу, сөйлеспе. Түсіндіру, түсіндір, түсіндірмеу, түсіндірме. Түсіну, түсін, түсінбеу. Пайдалану, пайдалан, пайдаланбау, пайдаланба. Көрсету, көрсет, көрсетпеу, көрсетпе. Аудару, аудар, аудармау, аударма. Ұмыту, ұмыт, ұмытпау, ұмытпа. Билеу, биле, билемеу, билеме. Ән айту, ән айт, ән айтпау, ән айтпа. Мақтану, мақтан, мақтанбау, мақтанба. Сен үшін. Для тебя. Оқу үшін. Для учебы. Сен үшін. Ради тебя. Оқу үшін. Ради учебы. Сен үшін. За тебя. Көмегіңіз үшін. За помощь. Мен туралы. Обо мне. Мен жайлы. Обо мне. Алдар көсе туралы ертегі. Сказка о хитром Алдар Косе. Мен туралы. Про меня. Мен жайлы. Про меня. Батырлар туралы ертегілер. Сказки про батыров. Үлгі бойынша. По образцу. Жоспар бойынша. Согласно плану. Жаз бойы. В течение лета. Жаз бойы. Все лето. Күз бойы. Вся осень. Сабақ кезінде. Во время урока. Сыйлық ретінде кітап беру. В качестве подарка дать книгу. В виде подарка дать книгу. Күн сайын. Каждый день. Жыл сайын. Каждый год. Ай сайын. Каждый месяц. Ол арқылы. Через нее. Көше арқылы. Через улицу. Сен сияқты. Как ты. Мысық сияқты. Как кошка. Түлкі сияқты. Подобно лисе. Такая, как лиса. Одан кейін. Через нее. Одан кейін. После нее. Бір аптадан кейін. Через неделю. Жұмыстан кейін. После работы. Сізден соң. После вас. Жұмыстан соң. После работы. Бір аптадан соң. Через неделю. Кездесуден соң. Со встречи. Кешеден бері. Со вчерашнего дня. Кездесуден бері. Со встречи. Кештен бері. С вечера. Сенен басқа. Кроме тебя. Ақшадан басқа. Кроме денег. Бізден гөрі. Чем мы. Бүгіннен гөрі. Чем сегодня. Сенен гөрі. По сравнению с тобой. Қаладан гөрі. По сравнению с городом. Балаларға арналған заттар. Вещи для детей. Маған шейін. До меня. Демалысқа дейін. До выходных. Ертеңге дейін. До завтра. Қабырғаға дейін 2 метр. До стены 2 метра. Бізге қарай. К нам. Бізге қарай. По направлению к нам. Мұғалімге қарай бар. Иди к учителю. Кітапханаға қарай. К библиотеке. Автобус аялдамасына қарай. По направлению к автобусной остановке. 10 күнге жуық. Около 10 дней. 10 шақты күн. Около 10 дней. 1 миллион теңгеге жуық. Около 1 миллиона тенге. Маған байланысты. Из-за меня. Жаңбырға байланысты. Из-за дождя. Бізге таман. Близ нас. Кешке таман. К вечеру. Базарға таман. Близ рынка. Емханаға таман. Около больницы. Сенімен бірге. С тобой. Құрдастармен бірге. С ровесниками. Как предлоги в русском языке, так и послелоги в казахском языке могут иметь разное смысловое значение, в зависимости от которого будет стоять тот или иной вопрос. Например, сделать как? Үлгі бойынша. Сделать как? По образцу. Сделать как? Согласно образцу. Идти где? Көшеде. Идти где? Идти по улице. Идти по магазинам. Личные местоимения. Мен. Я. Сен. Ты. Сіз. Вы. Ол. Он, она, оно. Біз. Мы. Сендер. Вы. Сіздер. Вы. Олар. Они. Возвратные местоимения. Өзім. Я сам. Өзің. Ты сам. Өзіңіз. Вы сами. Өзі. Он сам, она сама, оно само. Өзіміз. Мы сами. Өздерің. Вы сами. Өздеріңіз. Вы сами. Өздері. Они сами. Указательные местоимения. Бұл, осы, мына, мынау. Это, эта, этот. Сол, ол, ана, анау. То, та, тот. Міне. Вот. Әні, әне, сонау. Вон тот, та. Вопросительные местоимения. Кім? Кто? Не? Что? Нешеу? Сколько? Қайда? Где? Куда? Неше? Қанша? Сколько? Қашан? Когда? Қайдан? Откуда? Қан, Қай, қандай? Какой? Қалай? Как? Қайсы? Который? Нешінші? Который? Определительные местоимения. Бәрі, барлық, бүкіл. Все. Әр, әрбір. Каждый. Әркім. Каждый. Әрқайсысы. Каждый из них. Неопределенные местоимения. Біреу. Некто, кто-то. Әлдеқандай. Какой-то. Әлдеқашан. Когда-то. Бірдеме. Нечто, что-то. Әлдеқайда. Где-то, куда-то. Кей, кейбір. Некоторые. Отрицательные местоимения. Ештеңе, ешнәрсе. Ничто. Ешкім. Никто. Ешқайсысы. Никто из них. Ешқандай. Никакой. Все возвратные местоимения имеют один и тот же общий корень, Өз. Что означает в русском языке «свой». В казахском языке существительные и возвратные местоимения имеют одни и те же притяжательные окончания. Например, Менің әкем, менің өзім. Сенің әкең, сенің өзің. Сіздің әкеңіз, сіздің өзіңіз. Оның әкесі, оның өзі. Біздің әкеміз, біздің өзіміз. Сендердің әкелерің, сендердің өздерің. Сіздердің әкелеріңіз, сіздердің өздеріңіз. Олардың әкелері, олардың өздері. Определительные местоимения. Бәрі келіп жатыр. Все приходят. Барлық адамдар келе жатыр. Все люди приходят. Бүкіл адамдар келе жатыр. Все люди приходят. Әркім алып жатыр. Каждый берет. Әрбір адам сұрап жатыр. Каждый человек спрашивает. Әрқайсысы айтып жатыр. Каждый из них говорит. По учебнику сначала выполните задание «Проверь себя», затем письменно выполните 9 заданий и домашнее задание. Также выучите новые казахские слова и выражения по теме «Устное народное творчество казахов».